Уйымдасқан топ 2 жыл бойы өздіксіз қылмыс жасап, 30 шақты алматылықты тақырға отырғызыпты. Құрбандарының ең азынан 1,5 миллион теңге бопсалса, тіпті кейбірінен 200 мың долларға дейін алған. Барлық жәбірленушіге жасалған сценарий бір. Сондай қойылымға тап болғандардың бірі мына кәсіпкер. Қала ішінде келе жатқанда көлігінен қаттырылған дыбысты естіп тоқтайды. Сол сәтте қасына қымбат иномарка мінген жүргізуші келіп, өзін ұлттық қауіпсіздік комитеті бастығының көмекшісімін деп таныстырады. Темір тұлпар ведомстваға тиесілі. Қымбат құралмен жабдықталған. Егер құнын қазір төлемесең, жағдайың қиын болады деп қорқытып үркіткен. Задним сиденьем сидит его начальник. Жүргізуші көліктің артқы орындығында шенеунік Нұржан Амрин отыр деді. Расында да 40-тар шамасындағы салиқалы ер адам қызметті куәлігін көрсетіп жүргізушінің сөзін қайталады. Мен нақтылау үшін ұялы телефонымнан құзырлы органға хабарласып едім. Олар маған машина қауіпсіздік комитетіне тиесілі екенін айтты. Атын айтып жүзін көрсетуге қымсынған кәсіпкер бір сағат ішінде 25 миллион теңгесін алаяқтарға ұстата салған. Оңбай алданған ертесі таныстарынан естіп полицияға арыз жазады. Ал ұйымдасқан топ осымен тоқтамай, ай сайын бір алматылықты құрыққа түсіріп барын әкетіпті. Алмалы ауданының соты бойынша қараған іс бойынша 8 жәбірленушіден 52 миллион 905 мың теңге шығын келтірілген. Ел жұрттың есін алып қорқытып жүрген салихалы полковник шын мәнісінде 26 жасар ресей тумасы Александр Олейник. Ал оның жүргізуші рөлін сомдаған 28 жасар Өзбекстан азаматы Шовхат Солжанов. Екі алаяқты полиция 1,5 жылдан соң кезекті құрбанын алдап 40 мың доллар алып жатқан жерінен қолға түсірді. Тергеушілердің мәліметінше қылмыскерлер қымбат көліктерді уақытша жалға алған. Сондықтан да тінту барысында ұялы телефонмен жалған қызметтік куәліктен басқа ештеңе табылмапты. Ал 9 айлық сот барысында айыпталушылар қыруар қаржыны қайда тыққандарын көрсетпек түгіл, кінәлерін мойындамады да, соған қарамастан судья қатал жазалады. 30-дан асам алматылықты алдап, миллиондаған қаржыны қымқырған алаяқтар Александр Олейник пен Шовхат Солжановқа Алмалы ауданының соты 9 жылдан бас бостандығын айыру туралы үкім шығарды. Сонымен қатар жәбірленушілерге келтірген шығындар төлеп, жеке мүліктері тәркіленсін деді. Жәбірленушілердің сөзінше авто алаяқтар екеу емес 10 шақты. Себебі кейбір зардап шегушілер жалған полковниктің оққағарын, көмекшісін, жеке жүргізушісінді бірнеше адамды көрген. Сонымен қатар ұялы телефондағы байланысты спутник арқылы үзіп, құзырлы орган қызметкерімін деп сөйлескендері тағы бар. Әзірге қалған қылмыскерлер жайлы мәлімет жоқ. Сондықтан да қызметін асыра пайдаланып, қызыл куәлігін жылтыңдататын шенділер мен шенеуліктерден сақ болуға шақырамыз. Кез келгені қой терісін жамылған қасқыр болуы мүмкін. Арай Айып, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.